Бәріңе сәлем. 14 маусым халықаралық блогерлер күні екен. Жел қолданушылар Олжас Беркінбаев қақсап, бір-бірі мейрамдарымен құттықтап жатыр. Тіпті Шұғыла Дүйсетай сияқты блогерлер күн 2007 жылдан бері атап өтеді деп қызық деректерін бөлісіп отырғандар да бар. Ал Марғұлан Боранбай болса, блогерлер күн құрылысшы я болмаса шахтердің күн сияқты атап өту керек деп ұсыныс айтып отыр. Марғұлан Сұлтан да қалыспай, мынаған ұқсаған әзіл фото іліп қойыпты. Айтпақшы, бүгін донорлардың да күні екен. Соған орай Данияр Қосназаров қан құю жыл сайын миллиондаған адамның өмірін құтқарады. Мысалы, былтыр 80 мың қазақстандыққа қан құйылған деген статистика жариялады. Тағы бір қызық тақырып, Бас прокуратура Мұхтар Әблязовтың митингге шақырған видеоларында актерлер ойнаған деген ақпарат таратты. Желіде осы туралы Есенәлі Өкен ақыры жалдаған екен, бірден Голливуд актерлерін шақыру керек деп әзілдеп отыр. Мұрат Ахметовке роликтегі актерлердің ойыны ұнамай қалыпты. Ол ақшаны тым аз төлеген-ау деп жазады. Ал Мұхтар Әблязовтың өзі осы туралы пост жазып, видеода актерлер ойнаған теріс деген жоқ, бірақ роликте айтылғанның бәрі рас деп мәлімдеді. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желіде парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.